Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. Ve salatu selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugün de sabahımızda Allah kalasa, buna o Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in kezindeki ömür sürgen sahabalardan tabiindedim. Zamandaki ilmi zirktevlerinin neticesinde duğundağın adistemege toxtalatın bolamız. Bu adistemenin manızlığı осы әдістеме құралы ретінде бүгін күнімізге дейін жалғасып, осы әдістеменің ұстану жолында біз түрлі адасудан, түрлі жаңылыстардан, түрлі жаңылыс пікірлерден өзімізді алшақтататынымыз анық. Сол себепті бұл әдістеменің ұстануы, бұл әдістеменің қалай құрылғаны, қаншама адамдардың, ғылымның, қаншама сақтық шараларының ұйымдасқанын біздер осы кітаптан біле аламыз. Жалпы мұсылман әлемі біліп отырмыз, көптеген адамдар өзінің жеке ойын, пікірін Құран мен сүннетке негізделмей, сүннет Құран деген уақытта да жалпы ол кітаптан немесе сүннеттен қаншалықты дәрежеде хабар айтып жатыр, ол хабарлардың түпкі мақсаты қандай, ол мақсаттардың айтылған хадистерді салыстырмалы түрде қараудың жолын білмегендіктен көптеген азаматтарымыз, көптеген адамдар күні бүгінде өзінің қай жақтама дұрыс немесе қалайша өзінің адасып кетіп жатқанын, бұрыстығын, сөзінің бұрыстығын аңғармастан өзінің нәпсіндегі, өзінің жаңылыс ойындағы пікірлерін осы үкімдерде пайдаланып жатқан біліп жатырмыз. Сол себептен біздер бүгін арнайы сабаққа тоқтайтын боламыз. Яғни бұл сабақтардың ішінде адамдардың осы ғылымда қандай еңбек жасап, қандай қадамдарға жасады және ол қадамдар қалай нақтыланды, сол жолдарда хадис деп жатырмыз, Құран деп жатырмыз, бұның барлығы кітап бетіне ғылым болып түскеннен кейін оның ішіндегі Құран аяттарының ішіндегі сөздің мағынасын қалай түсінуге болады. Яғни бұл жерде бірінші Құран тұрады, екіншісі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөзі тұрады, үшіншісі бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан кейінгі ғұламалардың сол кездегі ижма дейді, әсар дейді, яғни әсар деген соларды қалған еңбектері, көптеген ғылыми зерттеулері және Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның сөзінің қаншалықты жеткізушінің қаншалықты рас айтып жатқандығына тоқталатын боламыз. Рас айтып жатыр дегеніміз, өткенде айтып кеттік, түрлі факторлар болады дедік. Бұл факторлар көптеген ахуалдың өзгеруіне, пікір ойлардың түрленуіне және де сол пікірлердің, ойлардың түрленіп, адамдардың арасында күрделі сұрақтардың туындауы көптеген мәселелерді көтерген болатын. Осы мәселелерді ақиқат, шариғаттың айнымаған, қайнарынан алынған Құран және сүннеттің негізіне қалап, осы жерде философиялық жеке ойлардан бірінші арылып, өзінің тікелей Құран және сүннетке негізделіп үкім шығарып. Бірақ енді осы Құран және сүннеттің өзін қалай біз кітап бетіне түсіргенде олардың дәрежесін нақтылау. Яғни осы жерде манхаж дегеніміз әдістеме, хадистерді талдау әдістемесі, ғылыми түрде бұл ғылымның негізгі қалануында хадистерді сұрыптау пайда болды. Бұл жерде сараптау, анализ жасау, оның анализ жасаған уақытта бұл хадис қаншалықты сенімділік жағынан дәрежесі жоғары болады, немесе дәрежесі төмен болады, немесе дәрежесі оның әлсіз болады деген сияқты осы мәселелерде хадистің өзінде де әз да болса, яғни 100%-ға толмағаннан кейін, 100% сенімділік болмағаннан кейін бұл хадистерді көп мәселелерде өзінің деңгейінде ғана қолданатындығы турасында айтылады. Яғни хадистерді талдаған уақытта бұл жерде ең бірінші манхаж деген уақытта хадистердің жалпы бұл жерде қандай жұмыс жасалу керек екендігін, яғни бұл жерде өздерінің ғұламалар, яғни ол жерде үлкен имамдар, яғни мүжтәһид имам деп айтып отырмыз, төрт мазхаб имамдары доктринаны құрған уақытта олар өздерінің ичтихат деп айтады. Ичтихат дегеніміз олардың еңбегі, ықыласы, олардың дәрежесі өздерінің сабақтарының ішінде белгілі бір қағида ережелерді ұстанған. Сол қағида ережелердің олардың бірінші болып мынау айтылып жатқан өздерінің сөздеріне оның қаншалықты рас екені және сол растығына көз жеткізу болған. Және оның ішіндегі мағынаны, айтылып жатқан сөздер мағынаны
maksatını sunu yani o sözün tüpkü tildik manasında özünün oyunun жаңағы өзін түсінігін айтылып жатқан хадисте жаңылыс түсінбегендігі турасында 100% өзінің сөзіне аның ашықталған мақсаты мен оның ішіндегі мағынасын толық түсіне алу. Және де ол жерде осы мақсаттарды түсінгеннен кейін оның ішіндегі мақсат сөздердің әрбір сөздің аудармасын білу, әрбір сөздің қолданысын білу, әрбір сол хадистердің оның қаншалықты адамдарға мақсаты оның қандай дәрежеге жеткізу екенін осының бәрін зерттеп білетін болған. Яғни осы үш дәрежелердің ішінде бұл осыны түсіну және осыны мақсат қылу және оның құралдарымен таныс болу жалпы осыны манхаж деп айтады. Манхаж деген әдістеме. Әдістеменің ең әуелгісі бұл жерде жалпы оның ішіндегі үкімдерімен танысу. Бұл үкімдерді тану арқылы оның негізгі принциптері, оның негізгі мақсаттары алға тартылады. Яғни ислам әлеміндегі көптеген тәртіп, реттік, бұл ақида әлемінде, фиқ әлемінде, жалпы өмірлік өзінің ұстанымында адамдарға осы Құран мен Сүннет және жалпы осы айтылған сөздер, хадистердің ішінде, ижманы айтқан сөзінде аналогия жасаған уақытта бұлардың түпкі мақсатында осы дәрістерде адамдардың өміріне қаншалықты пайда және қаншалықты зиянын таразылай білу екен. Жалпы бірінші адамдардың осы таразылау кезінде ақыл, пікір, Құран, Сүннеттің негізге алынады. Біріншісі Құран, екінші Сүннет, үшіншісі жаңағы ижма, қияс, аналогия, содан кейін барып ақылдың қабылдамауы, бұл жерде көп аналитиктердің жұмыс жасауымен осы иджтихад, аиматтың иджтихад дейді, жаңағы имамдардың неғылуы, еңбек етуі осындай бір үлкен ғылыми зерттеулерге алып келгенде ғана. Яғни бұл зерттеулер біз ойлағанымыздай бір жеңіл жолмен немесе бір бұл табандылық өзінің өмірін жәпида етіп өзінің өміріндегі қойған мақсаттарындағы ең бірінші әуелі осы дінді бұрмалаудан және адасудан тағы да басқа бір жаңылысулардан сақтап таза мақсаты, таза түпкі мақсатын жеткізе алу халыққа деген ниетпен осыны ғұламалар еңбегін, өмірлерін, өздерінің өмірін сарп етті. Бұл өмір, бұл кезең жалпы барлық сахабалар өзінің мойнындағы үлкен аманатты сезініп, осы аманат арқылы халықтың, келешек ұрпақтың дінді жаңылыс түсініп қалмауына бір жол салып кеткен болатын. Сол жолдың нәтижесі, осы еңбектердің нәтижесінде көптеген біздер мағлұматтардың ақиқатында тазалығы, тұнықтығы, шынайылығы біздің қолымызға жетіп отыр. Енді қазір біздің қолымызда көптеген құралдар бар әдеби. Бұл жерде қағидалар бар. Яғни бірінші қағида бұл жалпы қағида ретінде, бұл жерде қағида адамдарды шариғат үкімдерімен таныстыру. Яғни оның таныстырған үкімдердің таразыға ешқандай бұрмалаусыз жеткізу. Екінші қағида бұл жалпы қағидалардың ішіндегі алып келген дәлелдердің, алып келген құралдардың оның шынында да дәрежесі, туралығы, оның дұрыстығы жоғарғы деңгейде екенін білдіріп сендіру. Яғни адараптардың айтып жүрген сөздеріндегі, көптеген сөздеріндегі, олардың айтып отқан арасында әңгімелерінің ішіндегі сөзге ұғымды, яғни сөздің дұрыс мағынасы алынғандығы турасында алып келген сол кездегі пікірдің ешқандай бір жағылыспаған. Яғни бұл жерде біздер егер келетін болсақ, олар өздерінің әрбір осы айтылып отқан сөздің дұрыс қолданғандығын растайтын сол кездерде көптеген сөздіктер қолданды. Яғни бұл сөздіктер араб елінде тілдік сөздік болсын, тәпсірлеу сөздігі болсын, фиқ сөздігі болсын, осы сөздер арқылы, сөздіктер арқылы түпкі араб тіліндегі айтылып отқан үкімдердің жаңылысы емес, бұрмалаусыз тура екендігін түсіндіру болған. Үшіншісі қағидалар, бұл үшінші таразы деп алып жатқан нәрсеміз, таразы бұл жерде ақыл, яғни адамның ой парасатына жалпы қарсы бір пікір тудырмайтын, яғни адамды бір жаңылыс нәрсеге итермелейтін жалған пікірлерден аулақтату. Яғни осы жерде жалпы адамдардың философиясы да құрал ретінде, қағида ретінде қаралатын болған. Әкенің мысалы баладан үлкен болуы, логикалық түрде енді бұл жерде осындай бір заңнамалар арқылы
şektöylər arqılı, tabiqatdağı şektöylər sıyaqlı, barlıq osu logikalı məsələlərdə jaqsımen jamanın arası aykın sıyaqlı, kibir tüsünüksüz bolğan qağidatların içinde, osu ülken qağidatların içindegi jetik barlıq adamın aqıl, oy parasatı jetpeytin ulamaların özünün erekşe bir tarazı koyuğu osu logikanın da şektöylərini тосқаулар және де мүмкіндіктер берген болатын. Жалпы осылай қарайтын болсақ, біз кез келген хабарлардың, бүкіл кез келген осы хадистердің пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва салламның кезінен кейін сол жерде тұнық бір таза қайнарды өзінен алынып жатқандығын растайтын көптеген ақпараттардың дұрыс жеткендігіне және оның саламаттылығына көп ғұламалардың еңбек салған білеміз. Әрине, мынау бұл оңай келген жоқ, бұл бір екі күнде жасалған дүние емес, сол себептен де бұл жерде көптеген еңбектер сіңілді, бұл еңбектер ғұламалардың ішіндегі пікір таластан да туындады, бұл пікірлер көптеген ғұламалардың арасында келіспеушіліктерді болған білеміз. Жалпы бұл жердегі, егер біздер осы қазір біздің заманымызда қазір осы манхажды түсінетті білмегеннен кейін, осы бір әдістемен білмегеннен кейін адамдар өз деңгейінде адамдарды сорттарға бөліп жүр. Яғни адамдарды бір дәрежеге бөліп, біреулерді өздерін сәләфилеріміз деп атайды, біреулерді бидғатшылар деп бөліп сұрыптайды, біреулерді халафилер дейді. Осылай бір топтардың бөлінуі осындай бір жоқ нәрсенің, яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның кезінде болмаған әдістемелерді, мына бидғатшы, мына сәләфи, мына таза, мына дұрыс емес, мына халаф, мына сәләф деген сияқты терминдерді қолдану, бұл бір үлкен бір бидғат, яғни бір жаңа бір жаңалық, бұл дұрыс емес жаңалық болып келеді. Және бұл жаңалықтың нәтижесінде көп адамдар осы әдістеменді өздеріне құрал етіп алып алған. Көп адамдар осы әдістемені өздерінің өмірлік ретінде бір таразы ретінде алған. Бұл таразы ретінде қаралмау керек, және де ол негізгі таразын айнып жатқанын біліп жатыр. Осы жердің өзінде логикаға келмейді. Сол себептен бұл жерде бір тараз, және ол жерде бір міндет, және де ол жерде әр адам өзінің қаншалықты дәрежесімен жасалу керек екенін. Осындай бір әдістемен, осы әдістемеміздің бірінші бөлімінде біздің қарастыратын нәрсеміз бұл хадистің елдің қолында бір ойыншық немесе бір еркенің бір сөзіне айналып кетпеу үшін оны топтарға бөлді, яғни үш топқа бөлді хадистерді. Хадисті бөлген уақытта біріншісі сенімділік жағынан мутаватыр, одан кейін барып ахад, одан кейін барып әлсіз хадистерді топқа бөлді. Бұл жерде ол топтардың ішінде зерттеп қарайтын болсақ, мутаватыр хадистер дейтініміз сенімді өте дәрежелі үлкен ғұламалардың, сахабалардың хадисті жеткізуші, осы хадистің арасында тізбектер болады. Тізбекте мысалы бір кісі екінші өзінің шәкіртіне жеткізеді, екінші шәкірт үшіншісіне шәкіртіне жеткізеді. Осы бір хадисті жеткізушілердің саны, қатары 10 немесе одан да көп адамдардың бір өтірік айтайық деп келісілмеуі орта тұрып, сол бір хадисті көптеген бір хадистің өзін көптеген сахабалардан жеткізуі, және ол сахабалардың өтірікке бас қоспауы, және де осы ғұламалар осы хадистердің дәрежесінің үлкендігі соншалықты, сенімділігі соншалықты, ол хадистерді мутаватыр деп атайтын болған. Мутаватыр деген сенімділік жағынан дәрежесі ең үлкен ранг, 100% десе де болады, 100%-дық сенімділік жағынан жоғары болғандықтан бұл хадистердің жеткізуші адамдарының өмірбаяны толық зерттелетін болған. Яғни оның іс-әрекеті, оның қимылы, оның іс-әрекеті, оның сипаты, оның қаншалықты шыншыл екені, қаншалықты өмірлік биографиясы толық жаңағы кітаптарда жазылып, бұл кітапта тек қана сөз емес, пайғамбарымыз былай деді емес, оны жеткізген адамдардың да толықты биографиясы жазылып, қанша адамнан келгендігі жеткізіледі. Яғни бұл жерде біреулер жеткізуші адамдар, бұл хадисті айтқан адамдардың саны 10 десе, біреулері 15 десе, біреулері 100 десе, тағы да осылай кете беретін болса, сол неғұрлым көп болған сайын бір көп адамдардың бір хадисті айтуы, ол хадистің соншалықты дәрежесінің үлкен болуы бұл хадисті мутаватыр деген дәрежеге жеткізеді. Яғни бұл жерде пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям бұл сөздерді айтқан уақытта бұл хадисті жалпы ауам халық бұл сөзді естіген болады. Енді бұл сөздің растығына
Hiç kim kümen keltiramaydı. Bunlar da hadis kılıbı, burmalı oydan karastırı mümkün emes. Bu tanımal hadis bu vesipetli. İkinci bir derecede bu kısılar da bu hadisleri sahih bırak bunu canlarda yavam, javap kalıp istemeyken bu hadiste istiyorsa adamların san katarı öde sanalı boğan, iki demesi üç adam istedim boğan. Sol sebepten bu hadislerden tizbegindeki adamlar da öde budan da katlı zerkeydim boğan. Ol adamlar öde aytuğu mümkün mü? Ol adamlar başka dinin ökülleri emes pe? Ol adamlardan bir düşmandığı jok pa? Degen siyakta olardı zerkeydim boğan. O hadiste jetkizü üç adamlardan zerkelgenden kiyin de öde bu бул хабарды естүүчү адамдардын саны аз болгондуктан кийин муну сенимдүүлүк жагы жанагы алдыңга айтылган мутавадыр хадистин деңгээлиндеги эмес, одан сал төмөн, яны 80%, 90%га дейин баруу мүмкүн. Деген мен 100% болмогондуктан кийин бул хадистердин кандай да болмасын бир шындыкка жетпеген сыякылды бир неси өзүнүн бир дәрежеси болот. Сол себептен бул дәрежеде мутавадир хадисте төмөн келет. Бул хадистерде көбүнө ахат хадистерде биздин уламаларыбыз сеним маселесинде, Алла Тагаланын исим сипаттарында, ахирет маселелеринде көп колдонбайтын болгон. Анткени колдонуудан да тыйым салатын болгон. Анткени бул жерде жалгандын кирип кетүү ыктымалы бар деген бир пикирде сунатын болгон. Яны bu ötür hadis emes, bırak jalganın kırıp ketu ihtimali bolup kalu mümkün 100% bolmagandan keyin bular sal tömen turatın bolgon. Bizdin Hanafi mazhabına eger toktalıp ketetin bolsa, bizlerde hüküm çıkargan kezede farz ben vajib degen hükümde eki bölüp karayt. Farz degenimizde hadislerdin eger daleline karaytın bolsak, ol jerdegi keltirilen hadisler farz dep karaytın hadislerdin dalelinde köbinesi hadislerdin derecesi мутавадир деп жан 100% сенимдүү хадистер гана колдонот. Энди важиб деген өкүмдөр бар. Бул важиб деген өкүмдөргө эгер карайт болсок, бул жерде колдонулган хадистердин дарежеси, яны дарежеси ахат дарежесинде турат. Сол себептен мутавадир хадисти жалганга чыгаруу бул өтө өрөскөлдүк, яны динден де чыгып кетүү мүмкүн, Куранды мойнодой болгон сыяктуу болуп мүмкүн. Сол себептен ал важиб деген өкүмдө ол жерде парздын дарежеси сал төмөн турат. Истөө миндеттелет. Онду истемеген адам үлкен күнөөкөр болот. Бирок дегенмен дарежеси мутавадир хадисте төмөн болатындыгы айтылат. Энди экинчи адистеме бул жерде биздер болсо хадисти пайдаланып аткан убакта, ахат хадистерди карап жаткан убакта биздер эч качан да бул хадистердин эстемеуибиз керек. Бул хадистерди биздер жокко чыгармабыз керек. Бирок аны колдонган кезде мына арнайы уламалардын адистемеси боюнча болсо хабар ахаттарда, яны ахат хадистерди зерттеген убакта аналогия эсебимен куралат болгон. Анткени ахат хадистер бири бирине карама каршы пикирде келтирип калатын жагдайлар болот. Эгер бул Куранга немесе дагы да хадиске каршы пикир билдиретин болсо, бул хадистерди аналогия менен башка да маанасын чыгарууга тырышатын болгон. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de la yukallifullahu nefsen illa vus'aha, yani Allah Teala adamın özünü moyuna el gelmeyen nefsine mindetlemeydi dedi. Osu ayetka sekiz köp yerlerde bu haberlerde zerttegen vaqtta bu haberde zerttew adistemesi ulamaların moyuna jüktelitin bolgan. Kez kelgen adam özü taldaw jürgizip bu jerde men osılay istewim kerek, no hadisti bulay istewim kerek dep emes. Bu jer bu hadislerdin özünde ulamalardın moyuna токтоо керектигин айтып жатат. Мутавадир хадис жалпы авам халык пайдаланып, намаз, ораза, зекет, каржылыгын орундоодо бул мутавадир хадис менен мунун машхур, яны атакты элдин алдында араларында өтө бир белгилүү болгон хадистер болгондон кийин бул хадистер жалпы авам халыкка кол жетимдүү, аны эхиленип, анын мындай бир маанасы бар экен деп экинчи бир маанасы чыгуу эмес. Сол себептен ұрлық жасамаңдар десе қандай ұрлық демейді. Бұл жерде қиянат жасамаңдар, адамдарға зұлымдық жасамаңдар, намаз оқыңдар, ораза ұстаңдар деген жалпы ауам халыққа айтылып жатқан үкімдер. Ал енді ахат хадистер оның ерекшеліктерін, оның қалай жасалу керектігін турасында көп айтып кететін жағдайлар бар. Сол себептен бұл жерде ахат хадистерде біздер аналогия, салыстырма, бұл жерде анализдер жасалатын болады. Сол анализдер арнайы адамдардың мойнына жүктелгендігін айтып кетіп отырмыз.
Yani Allah Teala bar pek taza bırak soruşuna ile tazalıkta saxtau bende moyuna bir deyin cüktürgen dünyamız. Ekincisi bu bizler üçüncü bölüm bu hadislerin içindeki üçüncü sınıf. Bu üçüncü sınıfta əlsiz hadislerdi. Bu halde birinci öde senimde orta aşağı yine əlsiz hadisler degen derece var. Bu əlsiz hadislerin içinde türler köp. Şimdi janılıs da var, jalgan da var, kospa hadisler de var, sözler var. Bunun içinde saraptau, onun rastlığı şağıru, bu kitaplarda ulamalar, bu hadisler endi jetti, paygambarımızdan geldi, arasında senimde adamlar var, özü uağızlarında paydalanan. Bu hadislerde fadaylamadın, amaldın abzaldığı adamlarında ıntalandıru maksatında uağızda koldanuğa rusat etkiler. Bırak bu hadislerde senim, nanım, hüküm şaruda ulamalar koldanudan ne kılatın oğan adamlarda köpşülükte koldanuda rusat etpegen yerleri var. Hüküm şaruda bunlarmen asıkpay, bunlarda koldanısta kıdırıp ulamaların sözünü toxtağın abzal. Yani kibir sözlerde, kibir uvarışlardın bugün hükümde de əlsiz hadislerde hüküm şaruda paydalanıp jatkanını bilip jatamız. Ол үкімдері өте жаңылыс болады, өйткені бұл патуалар шыққан кезде бұл хадистердің сұрыбына қарап, оның талдауына қарап, оның сынына қарап, ол қалай айтылған, қай кезде айтылған, не үшін айтылғандығын зерттейтін арнайы ғұламалардың таразысы, ғұламалардың қойған салып кеткен сара жолдарымен жүрген абзал. Яғни бұл жолды да кез келген адамға қол жетімді емес, керісінше бұл жол арнаулы адамдардың құқығы мен ғана ара ашып қаралатындығы айтылады. Бұяқта жалпы теориялық тұрғыда егер біздер қалайтын болсақ, яғни үлкен теориялық, теоретикалық бір жаңылыс, яғни қауіп бар. Яғни бұл манхаждармен жұмыс жасаған уақытта теоретикалық қауіп дегеніміз, бұл жерде теоретикалық деген сөзді әтеге қолданып отырмыз, өйткені теориялық, теоретический дейді, яғни ықтимал жағынан адамдарда бұл жерде қателесуі көп, мүмкіндік көп. Яғни мынау хадисті былай да түсінуге болады, екінші жағымен де түсінуге болады. Сол себепті әлсіз хадистердің қолданысын жалпы халыққа уағыз ретінде ғана қолданылады, бірақ үкім ретінде қолдануға, үкім шығаруға, қандай да бір заңнама шығаруына, шариғи тұрғыда мынау былай екен ғой деп адамдарға бір қатаң бір пікір жүргізуге шариғатымызда не алады, бұл жерде тыйым салынатын жерлер бар. Жалпы егер қарайтын болсақ, дінімізде осы хадистерді қалай қолданады және оларды қалай сұрыптап алады, бірінші хадистің өзін, әдістемелік өзінде сөзді қалай ол хадисті халыққа дұрыс жеткізеді. Хадисті түсініп жатқан адамдар мына пайғамбарымыздың хадис екен болды екен, осылай айтқан екен пайғамбарымыз, енді мынау былай істелінуі керек, мына жерде былай не қылу керек деп бірден асығыс үкім шығаруға, үкім шығаруға бірден асығуға болмайды екен. Көрдіңіздер, хадистердің өзінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сөздерінің өздерін ғұламалар сыныпқа бөлді. Біріншісі мутавадар хадис, екіншісі ахад хадис, үшіншісі жаңағы әлсіз хадистер деп осылай бөлді. Бірақ ешқайсысын күні бүгінге дейін кітаптардың бетінен әлсіз хадистерге алып тастай салайық деген пікір туындаған жоқ. Бүгін күнде де арамызда көп жамағаттардың бұл хадис әлсіз екен, бұны қолданбаймыз енді болды деп, тіпті ол хадисті хадис қатарынан да шығарып қойып жатқан жағдайлар бар. Тіпті кейбіреулер кейбір хадистерді қолданысында дәрежесін жоғарылатып жіберетіндер де бар. Яғни оны мутаватир хадис құсап, оны өте үлкен дәрежелерде қолданып, пайғамбарымыз сөз айтқан деп онымен үкім шығарып, заңнама шығарып жіберетін жерлер де бар. Осы негіздерден сәл алшақ болуымыз керек. Мынау жерде мынау хадис мынандай мақсатта айтылды, мынау хадис мынандай жерлерде адамдарды ынталандыру үшін айтылды, мынау хадистің дәрежесі үкім шығаруға жарайды деген сияқты сыныптар қаралатын болған. Екіншісі жаңағы хадистердің біз топтарын қарадық, енді бұл хадистердің қалай қолданылатыны жалпы ғылыми адамдардың сенімділігі жағынан бұл хадистердің үкімде пайдалануы. Біз енді шет жағасын жаңа айтып кеттік,
bu fatvalarda fıkhi ilmi fıkhi fatvalarda kullanılan nesi var adamların ülke zannamalarda yani de akidede akidede yaratkanımız bu yerde senin meselesinde isim sıfatlarda Allah Teala'nın isim sıfatlarında gaybiyatlar jarında gaybiyat dediğimiz bu adamın yani tek kana aydılıp kabar ol turasında adamlar görmeyen ustamagan nesiller var ahiret turasında kabır meselesi turasında bunu gaybiyat diyorlar. Ертеңгі қыл көпір сияқты, ақыретте болатын жағдай тозақ пен жұмақ деген сияқты. Бұл хабарлар тек қана біздерде Құранда ғана және де хадистерден келеді. Сол себептен бұл бұл мағлұматтарды айтып жатқан кезде хадистердің дәрежесіне қарап. Яғни Алла Тағаланың есім сипаттарына келген уақытта біздер ахат хадиспен үкім алуымызға рұқсат етілмейді. Жария хадисі деп айтады, Муслимде келеді. Бұл хадис пайғамбарымызға келген хадис. Бұл хадисті пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның кезінде айтылған. Бұл хадистің үш версиясы бар. Бірінші версиясында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жариядан Алла Тағала жайында сұрайды. Алла Тағаланы танисың ба деген сұрайды. Алла Тағала кім екенін білесің ба деп сұрайды. Алла Тағала мұсылман екенін растайсың ба деп сұрайтын бар. Және де үшінші версиясында Алла Тағала қайда деп сұрайтын жері бар. Yani şu törtüyü de hadisler cihinde kitaplarında kilitli gaitler. Bırak törtüyü, tört versiyası de vaytamız, tört nuskası da kitaplarının altında sağlanacak. Bırak törtüyü de birbirine karama karşı fikir bildiretin boğandan ki, bu hadislerin derecesi ahad, degen dereceye tüsüp, yani bu mutavata derecesine, yani ülken, senindir canan, 100% olan hadislerin derecesini tümün edilgene ki, bunlar hadislerden Akide sabahlarında yani senin nanın sabahlarında kullanılsın alan sol seyahatte kullanmalar bir ağızdan bu cürde calgan akbarat ihtim aldığı coğara emiz bar ekendiği az olsa da bar ekendiğini bar olganlıktan bunu biz senin nanın meselelerini bu da hadisleri kullanmayımız diye şişim kabul da kullan o seyahatte hadislerin senin nanın meselelerini kullanmayız. Bu an biz kendi sabahlarımızda iyice iyice toktaytın bulamız. Жалпы бұл жерде адамдардың пікірінде хадис деген уақытта қалай сақтану керек, қалай ұстану керек. Өйткені жалпы ғылым деген нәрсе шариғат ілімі өзі адамдардың екі топқа бөлініп беріледі. Бірінші жалпы адамдарға айтылатын ислам қағида заңдылықтары бар және де одан да күрделі талақ мәселелерінде, мирас мәселелерінде жалпы өмірлік өмірлік адамның өміріндегі болып жатқан көптеген қиындық туындыратын мәселелерде ғұламалардың ғана ақыл ойы парасаты ғылыммен жету жолы және таразан айнымай Құран мен сүннеттің негізінде құралатын жолдар бар. Бұл есік тек қана арнаулы адамдарға ғана кіріп ашып ол жерде мәселелерді талқылауға рұқсат етіледі. Ал енді жалпы ауам халыққа осы ғұламалар негізгі қағидаттарды шығарып беретін болады. Жалпы шариғатымызда имам Шафидің өзінің айтып кеткен сөзіне тоқтап кетсек болады. Имам Шафи жалпы ғылым өзінің Рисала деген кітабында ғылым деген бабында валиштихат ла якун илля алил матлуб иштихат тек қана талап еткен, сұрақ қойған адамдардың ғана сұранысына ғана жауап беретін жерлер болады дейді. Валь матлуб ла якун абадан илля аля айнил қаимати тарал. Яғни сұрақ та сол заманға сәйкес жағдайға сол кездегі шынайы болу керек дейді. Яғни ондай бір оқиға шынымен де болған болу керек. Кез келген бір ойдан құрастырып космостағы бір нәрселерден сұрақ құрастыруға болмайды. Яғни шынайы адамның жағдайында күнделікті қолданысында болып жатқан мұқтаждықтан туындаған сұрақтарға ғана жауап беріледі. Яғни бұл жерде нақты жауапта сол жағдайға байланысты және оқиғаға байланысты патуа шығарылу керек дейді. Яғни бұл жерде әркім өз дегенмен өзінің ойындағысымен ғана бір қиялда сұраққа қияли жауап беруге де рұқсат етілмейтіндігін имам Шафии айтып кетті. Жалпы аналогияда қолданылған уақытта біздерді Құранды қарағаннан кейін хадистерді талдағаннан кейін аналогия қиям асарларды зерттегеннен кейін бұл әлемдік тарихта бұндай зерттеп әрбір сөздің
onun хронологиясы, onun зерттеудеги адамдардын биографиясы менен табигаты менен өмүр сүрүү менен onu талдаган 4 мазхабтын эмгегин жокко чыгарууга болмайтынын айтып кеткен болотубуз. Жалпы 4 мазхабтын да колдонуп жаткан теориялык кылымдар өтө терең. Бирөө бир кагыйдат, экинчи кагыйдат менен кагыйдаттары бөл эрекшеликтери болот. Анткени тилдик эрекшеликтери болгондон кийин ол жердеги иштихаттын коюп аткан таразынын эрекшеликтери болгондон кийин алардын кагыйдаларга жалпы кароодагы хадистерди талдоодагы эрекшеликтери болгондон кийин осы эрекшеликтер менен 4 мазхабтын уламалары мазхабты устанган убакта бир эрекшелик осындай бир кагыйдаттарды колдонуп кеткенди биз айтып кетүүбүз керек. Мусулмандар ислам тууралуу сүйлөйтүн кездер болот. Яны кээ бир мусулмандар исламдын атынан сүйлөгүсү келет. Мындай ислам деп жалпы өзүнө осу үлкен жүк алатын болот. Мындай жүктөрдү алган убакта эгер адам исламдын атынан сүйлөйтүн болсо онун айтып аткан ар бир сөзүнүн кужатына маңыз берүү керек. Анткени ар бир сөз өзүнүн менин оюмча кап осундай кезде мен бүтүп айтуум керек эле деген эмес. Ар бир сөз негизделүү керек. Куранга сөз негизделүү керек. Эң биринчи Алла Тааланын Куранына биздер Курандан акыйда маселеси болсун, фикр маселеси болсун, үкүмдөрдү чыгарган убакта онун тапсирине карайбыз. Тапсирине караган убакта биздер бул тапсирдин неге карайбыз? Пайгамбарыбыздын хадисине. Хадистерди караган убактада хадистин кандай дарежеде айтылганына карайбыз. Хадистин мутаватир дарежеси немесе ахад дарежеси немесе дайф хадистер менен келди ма? Осындай жерлерде келген убакта да хронологиясы осындай бир хадистердин эгер келгенине карайтын болсок биздер оны кандай улама айтты. Анткени уламанын өзү бул Алла Тааланын берген бир үлкен эрекшелиги. Яны бул адамга осындай бир үлкен мүмкүнчүлүк берди. Курандан табылмагы мүмкүн, сүннөттөн табылмагы мүмкүн. Бирок бул адамдын өмүрүнө туундаган жагдай сол бир муктаждыктан туундаган жагдайга адам Алла Таала сондай бир уламаларга бир эрекшелик берет экен. Сол уламалар кээде осы аналогия аркылуу салыштырмалуу окуяларды салыштыруу аркылуу анализ жасоо аркылуу кээде адамдарга дөптөй патва берет. Бул патвалардын осындай үлкен дүйнөгө келүүдө ушундай үлкен адамдардын авторитетинин аркасында бул патванын да дарежеси өсөт деп айтылат. Жалпы Куранда бир нерсени исте деу мүмкүн, бир нерсени деп исте деп әмір етуі мүмкін, бірен бұйыруы мүмкін, немесе істеме деп тыюы мүмкін. Хадистерінде осындай мәселелер келуі мүмкін. Оны ғұламалар талдап зерттегеннен кейін бұл жерде Құранның аятына кейде тоқтауымыз керек екен. Құранда аятында "Умай юшат расуля мин баъди ма табайяна лаху худа ма табайяна лаху худа ва йаттаби ғайра сабили муминина нуаллихи ма таваллә ва нуслихи жаһаннама وسعت مصيرا يعني كم دي كم دي ده пайгамбарыбызга акыйкат келгенден кийин пайгамбарыбызга каршы келетин болса жана ага туура жол салынгандан кийин мусулмандардын жолунан бөлүнөтүн болса нуалихима нуали ва нуслихи жаһаннам дейт. Аны бурулган жагына бурулдурат, аны дейди жаһаннам отуна түшүрөбүз. Васаат масира бул жердин канчалыкты жаман экенин билсеңиздер. Иса сүрөсүн жүрөбүз. Яны бул жерде айтылган сөздүн хадистердин биздер казирде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын заманында адистемелик ғылыми адистемелик курал ретинде китаптар жазылган болатын болса, ғылым жолу сараланган болатын болса, ол жолдан айынуудун өзү дұрыс эмес экендигин айтат. Енді бізде өткен сабақтарымыз айтып кеттік. Сахабалар еңбектөрдү, факторлар болды, өмірлік жағдаяттар болды, түрлі душмандықтар болды, қасіреттер болды, қиындықтар болды. Сол себептен өмірге осындай мұқтаждық адамның табиғи мұқтаждығынан көптеген сауалдар туындады. Пікірлер, сахабалардың пікірлері екіленіп екіге бөлінді. Біреулер тікелей түсіну керек десе, біреулер жоқ, ғылыми зерттеулер жасауымыз керек, анализдер жасауымыз керек деп түрлі бір себептер деген болатын. Айлал ахкам дейтініміз жаңағы Құранда біздерге осындай үкімдердің әлсіз тұстары. Мысалы біздерде айлал дейтін болсақ, бір сәйкестендіру іздейтін болсақ, бір Құранның өзіне аятқа тоқтап көрейік. Мысалы Құранда арақтың бір кезеңдерімен тыйым салынғанын білеміз. Бірінші кезеңде арақтың пайдасы бар, зияны дейтін болса, екінші арақта арақ ішіп намазға тұрмаңдар дейтін болса, үшінші кезеңде жалпы арақтың арам екендігі айтылады. Бірақ енді қарайтын болсақ, кезеңдермен алдыңғы аяттардың үкімі жойылды, бірақ әлі күнге дейін Құранда тұр.
Şimdi ayetin özüne karaydı olsa, innal hamra deyip geled, innal hamra var meysara deyip. Arahtın, deyip bir yerde, arahtı ayetilmez, bir yerde deyip de, bir şimdik de ayetilmez vardır. Cüzümle yasalgan şimdik, hamra deyip cüzümle yasalgan şimdik. Bırak onun olamalar, olsunun, jalpı, osu sipattağı zattın bärin arağa tağından kırgızuğu, osu sipattağı cüzüm bolsun, cüzümden jasalsın, bidaydan jasalsın, bärin, neden jasalsa da, aşıtkı bol, adamdı, maskulatın, zat deyip, arak деген ja hamır деген sözge jalpı içimdik alkogolde içimdik деген sıfat берүүнүн өзү бул жерде ыкымдын түпкү себебин издеүүдөн туундаган. Сол себептен айлалы ахкамы сол түпкү себебин аныктоо аркылуу гуламалардын дарежесиндеги анализ жасау деп айтат. Осы туурасында тикелей эмес осында хронологиялык аналитикалык анализдер жасауды шаригатыбыз айлалы ахкам деп айтылат. Буну Hile üstünden Kur'an'da tağda bir ayet gelir. Fa'ata bi ya'ulil absar dedi. Ey akıl iyileri karanlar dedi. Ya'ulil albab dedi. Akıl iyileri deyip aytılat. Jäne dedi, ne dedi? Sana, siz, sana degen sıyakta. Osı ayetler bizlerge ne geleceğine de ayetlerde bukvalistik tüsünü. Hadislerde bukvalistik yani tikeli tüsünüden Allah bolu gerekenimizde. Jäne oy örüsümüzde Kurgazor деп айтат, но жалпы адамдын пикирин, парасатын кеңейтүү керек экендигинде көптөгөн биздерге мүмкүнчүлүк туулбайт. Яны буну биздер келесин дейбиз менен хадисибиз менен сабагыбызды аяктайбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Маазды Йемен халкына жерген убакта, ал жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям касында мен болмайм, ал кейфе тапты дейт. Сен калай окуп чыгарасың? Мен болмайм го. Энди сен ошол жерге барганда калай окуп чыгарасың? Мен сонун билейин дегенде жаңағы Муаз, не деп айтты Муазын Жабал, «Ақды бима фи китабилла» мен Құрандағы, Құрандан не айтқан болса, сонымен бұйрық өтемін деп айтты. «Фаэллам тапуну фи китабилла» егер кітапта таппасаң ше деп пайғамбарым сұрайды. «Қала фабисуннати расулилла» сенің айтқан сөздерің, сенің бұйырған істеген сүннетіңмен амал етемін деп айтты. Сонымен бұйырамын деп. فقال پیغمبر صلی الله علیه و سلم ایت فاین لم یکون فی سنت رسول الله ایگر پیغمبرمون صلی الله علیه و سلم سنت نده منم سعی میکنم سوژه‌هایم رو تطبیق بدم بسان شدیم نه ولی ایت اجتهاد رای لا اول هدیدم هلو دید لا هلو یعنی من özüm فکر جدید سوپ فکر من تیم دیگر وایم من نیه خلام نده جواب سنجیدم سیب خدیسته قرآن نه özüm وایم دو سوگان سعی کردیم نه سنجید دنیایم من أمر تمجيدا فقال قال فضرب رسول الله صدري يا سيدات معزيدات صلى الله عليه وسلم كيف دين رب ديدا كيف دين صوت ديدا الحمد لله الذي وفق رسوله ورسول الله لما يرضى رسول الله دي بيت ديدا ندي بيت الحمد لله الذي الله تعالى пайгамбарыбыздын сөзүнө сәйкес эткен жана да пайгамбарыбыз риза болгон деген сыякты пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кеудесине алып альхамдулилля деп яны аллага шүкүр сенин мына кеуде пайгамбарыбыз алимен толгон экен деген сыякты ризашылык пайгамбарыбыз саган риза болгон кеуде алымга толгон экен деген сыякты Муаздын кеудесин кагып ризашылыгын билдирет яны бул жерде иштахиду рай деген сөздүн маанасы өзүнүн пикиримен амал этемин өзүнүн пикиримди косуп сол жерде ықылас кылам деген сөзү бул жерде көп уламалар осы сөздүн аналогиясын яны кыяста бул жерде эмне деп айтты яны онун жанагы Муаздын айтып өткөн сөздү деп бирде кыяс илимин пайдаланам деген сөздү чыгарат яны куран менен сүннөттөн соган сәйкес өзүмдүн ой жүгүртөм деген аналогиясын жасаймын деген түшүндүрмө жүргүзөт яны уламалар осундай бир пикир калтырган яны бул хадис келеси уламаларга бир эсик болду аналогия кылымында кыяс жасоо кылымында хадистерди талдоо анализ жасоодо бир түрткү болду осу хадис негизинде уламалар мазхабтарда бир уламалардын эрекше кире алатын бир тек гана уламалардын али келетин бир зеректик талап эдетин кылымын керек экени жана онун шектеүлөрү адамдардын колунан гана келетин бир кылым экени айкындалат иштихат бул жерде сөзүбүздө алманал ишхада рай деген жер яны мен өзүмдүн пикирим менен ыхлас этемин деген сөздүн маанасы
Көп адамдар бу жерде аналогия экендигин айтпайт. Аналогия жасайт. Яны Куран менен Сүннөткө мен кыяс жасайм дегенде, мен аны Куран менен Сүннөткө сайкес ойго таппайт болсом, соган сайкес пикир жүгүрүзөм деген сөз. Соган сайкес өзүнүн оюмду косам деген сөз. Яны бул хадис келеси бир кезеңдеги адамдарга эгер Куран Сүннөт болмаса, пикир жүргүзүп, логика жүргүзүп, анализ жасауга жана аналогиялык аналитика жасау аркылуу осындай бир хронологиялар менен өзүнүн себептери менен кылымдын бир жаңы адистемелик жолуна эсик ачылгандыгын билүүгө болот. Яны методология туурасында жалпы уламалар сол кездеги сахаба табиидер пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи ва салламдын түпкү нускасын айткысы келген максатын китапка эмгек этип жазып кетти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дүйнөсүн кумдулуктарын жалпы осындай бир салынган сара жолду сахабалар өздөрүнүн боюна алып айнымайтын, бурмаланбайтын, көп адамдардын өзүнө өзүнүн пайдасына колдонбайтындай этип бир заңнама шеңбер жана эмне койду? Бир кагыйда заңдылыктарды коюп кетти. Ол кагыйда заңдылыктарды бузуу, ол шеңберден чыгуу динге кыянат болуп саналат. Сол үчүн бир ар бир мусулман осы кагыйда эрежелерин айнымауы тийиш. Ол кагыйда эрежелер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бери карай бизде адистемелик курал ретинде китап туурасы китаптар ретинде сакталып биздин дүйнөбүзгө күнүбүзгө дейин сакталып келе жатат. Ол китаптарды казыркы күндөрдө адамдар аттап анын катеелигин издеп ол жерде кемчилик издеүүлөрү өздөрүн биз салафибиз сиздердин айтып жаткан китаптарын деп жаңадан бир маскап чыгаруу келеси сабактарда айтылатын болот. Олардын кандай кауптери бар, калай китаптарга душмандык жасалат, калай биздин методологиябызга, биздин адистемелерибизге кастандык жасап, бурмалоочулуктар жасалып жатканы. Бүгүн күндө көрүп жатабыз, бир сахнада динди бир саясий ыкпал этүү куралына айналдыргысы келет. Динди түрлүү азаматтардын пикир оюн айтууга колдонгусу келет. Көпчүлүктүн ичинде динди жамандык көрсөткүсү келетин азаматтарыбызда пыйгылдары белгилүү болуп жатат. Сол себептен биздер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын заманында деп айттык па, сол замандагы сүрүп жаткан азаматтардын эмгектери менен тааныш болуубуз керек. Кандай кезеңдерден өттү, сол кезеңдерде калай кыйындыктарга тап болду, патуалардын чыгуу тарыхы, хадистерди китапка жазылуу, бул хадистердин сурупталуу, олун бөлүнүү, олардын дареже берилүү, олардын канчалыкты сенимдүүлүк жагынан пайыздык көрсөткүчү жогору экени. Жана айтып кеттик, мутаватир хадис 100% болсо, ахат хадис 80%, 50%, 80%га чейин болот болсо сенимдүү. Алис хадистердин дарежеси 30%дан 60%га чейин сенимдүүлүк бар. Яны олардын ичинде де бул жарылган акпаратты кирип кетүү ыктымалы болгондуктан бул жерде уламалардын эмгектери жана койгон кагыйдат эрежелерин устануу ар бир мусулмандын пикиринде болуу керек. Кез келген адам колуна жана микрофон алып динде хадис жайында пикир жүргүзүп, бул хадисти булай айтылган, менин түшүнүгүм осундай деген сүйлөөдөн сактануу кажет. Эмнеге өйткени динди кез келген адам эмес, арналуу адамдардын диндеги патуаларды пайдаланган жакшы. Болсо диндин катын жамылып көптөгөн пыйгылды азаматтар өзүнүн жаман пыйгылдарын ишке ашырып жүр, содон сактануу керек. Осу китеп сол пыйгылдардан, сол адамдардын сыртындагы эрешиктерин калай ажыратууга болот жана кандай кагыйдаттар бар экенинде келеси сабакта жалгастыратын болабыз. Алла ыраазы болсун. Келеси кездешкенче күн нурлуу болсун.